Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне Жансүгірікте қой қат-қат суықтан. Мінекей көріңіз міне. Тұрған орында қатып қалған ғой. Мұнан қараңдар, Алматы Табақ совхоз. Түндегі аязды қараңдар. Екі қат-қат. Оған жерден. Не деген ай. Оған үстіне тышқан ба бірден кемен келген шығады. Оған үш жан керек. Не деген аяз. Екеу видимо төбелесуге ықпал мекен өзі. Сонда бірдеңе ғой. Мынандай аяз көрген жоқпын осы уақытқа дейін. Мынандай аяз көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақбөкен қатып қапты. Жылы киіндер ай.